Қараңызшы, мынау алма. Нарттай қып-қызыл. Иісі де мұрынды жарады. Бұл бірақ өзіміздікі емес, Қытайдікі. Базарларымызды жаулаған бұл алмаларды көрпеге қарай көсіліп, арзан екен деп сатып аламыз. Өйткені өзіміздің бақта өскен алма ұзаққа шыдамайды. Іші қарайып кетеді. Шірейт немесе ирелеңдеп құрт жүрет арасында. Әрі бағасы да қымбат. Ал мына алма осы жылтыраған күйі тұра береді. Шірімейді де, құрт та кездеспейді. Тек алма емес, Қытайдың барлық жемшіде көкөністеріне дейін солай. Тіпті мына сыртына орайтын ақ тор көздердің өзі кеміргіштерді сеспей қатырады дейді. Сонда бұл шіркіндердің құдіреті неде? Қазір кей елдерде кез келген көкөніс химиялық тыңайтқыштардың күшімен өсіріледі білсеңіз. Өнімнің құрамында парафин, пестицид тәрізді небір қосынды бар. Бұлардың адам ағзасын улап, түрлі ауытқушылықтарға соқтыратынын қазір дәрігерлер дәлелдеп те жатыр. Тіпті соңғы кездері көкөніске адамды ұрпақсыз қалдыратын дәрі қосады деген алып қашпа әңгіме тарады. Ресми дәлел жоқ, бірақ сақтанғанымыз жөн. Мәселен, шекарасынан шыбын өтпейтін Британия мен ақш Қытай көкөністеріне шектеу қойған. Иә, Қазақстан үшін де азық-түлік қауіпсіздігі бәрінен маңызды болуға тиіс. Мемлекет басшысы да үкіметке отандық өнімнің өтімділігін арттыру тапсырған. Бірақ біздің ел азық-түлік өнімдерінің 60%-дан астамын әлі күнге сырттан тасып отыр. Кейде ауылдағы өмірді аңсайсың. Дамыл таппайтын қазақ бау-бақша салып тер төгетін. Мына жағында қызанағын, мына жағында картобын, ал мына жағында қиярын, ал мына жағында сәбізін егетін. Сосын сататын, пайдаға бататын. Қазір жалқаумыз. Неге біз берекелі шаруаны шетке сырдық? Қай елдің жеміс-жидегін, көкөнісін жеп жүрміз өзі? Гүлжан Марқабайдың журналистік зерттеуі. Мынау виноградтарымыз Өзбекстаннан келеді. Қытайдың виноград. Ал мұртымыз бұл Аргентина. Мынау ЮАР, Южный Африкадан келеді. Мынау Турциядан келеді. Помидорлар мен кеше күні түсті. Бұлар Ташкенттен өсіріліп келеді. Сонда қазақтыққа қайда? Сатушы Сайфулаеваның сөзінен кейін көкейде осы сұрақ қалды. Қара базар сықап тұр. Өзбектің жүзімі, Аргентинаның алмұрты, Қытайдың қызанағы. Тонналап тасыймыз, сосын тамсана жейміз. Шарынды шарлап жүріп, өзіміздің өнімді іздедік. Кездескені картоп, сәбіз, пияз. Қазір күз мезгілі, қыс ортасына жетпей, мұның өзі де таусылады. Помидор өте қымбат. Өйткені Өзбекстаннан келеді. Огурцы да Өзбекстаннан келеді. Жеріміз кең, топырағы құнарлы болса да, айналдырған 17 миллион халықты көкөніспен қамти алмай отырмыз. Тәуелділіктің қамытынан құтылудың бір амалы жылыжайлар желісін дабылту. Сұраныс көкөніске деген Қазақстан бойынша 88 мың тонна салынған жылыжайымыздың. Оның 25 мың тоннасын ғана игеріп жатырмын. Ал қалған 67-65 мың тоннасы сырттан келеді көкөніс ретінде. Мынау Астанадағы жалғыз жылыжай тәулігіне 3 тонна қияр береді. Миллионға жуық тұрғыны бар Астана бір күнде 20 тонна қияр тұтынады десек, 3 тонна тіптен аз. Тағы да жылыжай керек. Бірақ кәсіпкерлер құлықсыз. Себебі 6 ай қысы қыспақ қалатын арқада жылыжай салу қып-қызыл шығын. 3 гектар жер деген 30 мың квадрат жер, 30 мың квадрат жерді жылтып, қысқа қақаған аязда жып-жылы қып, 25-30 градус қып ұстап отыруды оңай емес. 2012 жылы біз тек қана коммуналдық өтемдерді 70 миллионның сыртында ақша төледік. Жыл, бұл суымыз бар, жаңағы жылуымыз бар, светіміз бар, газымыз бар, бәрін қосқан кезде. Енді биыл қалай шығатынын әлі жыл біткен жоқ, көреміз. Бүгінгі күні 50 миллиондай өш төлеп отырмыз. Үкіметтен үміт жоқ. Коммуналды төлемдерге жеңілдік сұрасаң, субсидия беріп отырмыз деп құтылады. Сонда беретіні 3 миллион теңге. Ал жылу мен жарыққа кететін 70 миллионның қасында 3 миллион теңгенің жоқта болмайтынын түсінгісі жоқ дейді кәсіпкер. Дифференцированный подход деген болу керек. Коммунальный услуга не болмаса, субсидиямен қайтарылса, осы шығындардың хотя бы 30% деп армандаймыз. Жылыжайдың құрылысы да кәсіпкердің қалтасына ауыр соғып тұр. Керек жарақтың барлығы тағы да сол шеттен тасылады. Қазақстанда жылыжайды салатын заводтар салынбаған. Голландиядан, Испаниядан, Турциядан алып келеміз. Сондықтан ол жақтан алып келу үшін бізде мына бажы салығы бар. Бажы салығы 20% болып тұр. Осы жылыжайдың құнына сай. Сондықтан әрбір кәсіпкерге ауыр тиіп жатыр. Осы шығындардың барлығы өнімнің құнына әсер етеді. Сырттан келген өнімнің бағасынан өзіміздікі қымбат болуы да сондықтан. Астана қаласында немесе Петропавл қаласында немесе Қарағандыдағы жылыжайдың өндірілген өнімі өзіндік құны өте жоғары. Өйткені ол қыс айларында көп жаңа жылуды керек етеді. Оған көп энергия керек. Энергия қымбат.
ол энергияның барлығы жаңағы сол сатылатын қиярға, сатылатын жаңағы қырық қабатқа помидордың бағасына барады. Ал егер сондай жаңағы жылыжайды Шымкентте жасаса оңтүстік Қазақстан облысында, оның жаңағы шығыны 10 есе аз болады. Израиль көкөніс пен жеміс-жидек экспорттаудан бірінші орында тұр. Жылыжай салудан алдына жан салмай, себебі топырағы құнарсыз. Ал қуағаш түссе көктеп шығатын біздің топыраққа көкөніс сексен көміліп қаласын. Жер ананың игілігін дұрыс игере алмай отырғанымызда шындық. Депутат Айтаханов айтады. Көкөніс қай жерде өседі? Бірінші кезекте ол суармалы жерде өседі. Жеміс-жидек те солай. Бақша дақылдары да солай. А біздің елімізде мысалы 1990 жылы 2,5 миллион гектар суармалы жер болса, қазір пайдаланатын жердің саны 1,5 миллион гектарға түсіп кетті. Миллион гектарды осы 20 жылдың ішінде біз жоғалтып алдық. Суармалы жерлерге үй салдық, басқасын салдық, қалғаны тұзданып жарамсыз болып қалды. Қазақ қазір еріншек емес, жер болса өнім алам деп құлшынып отыр. Бірақ сол жер шаруаның қолына оңай тие бермейді. Теке жатқан жер жоқ, тендерге қатысу керек. Содан мен жер іздеп тауып барып келіп қарайсыз ба, мен жыртсам берсе. Енді дайындалу керек қой келесі жылға. Сөйтіп едім айтады, о жоқ, ол жер саған берінбейді, тендерге қатысты дейді. Жарайды, тендерге қатысты, қашан болады тендер? Мен қайдан білемін? Маған айтан жауабы мен қайдан білемін? Енді сіз білмесеңіз, мен қайдан білемін? Тендерге телміріп жүргенде Болатхан бұйыл өнімсіз қалды. Болатханнан бөлек ол тендерге бірнеше адам қатысады. Жер телімін кімге берерін арнайы комиссия шешеді. Ол документ бойынша есе бір қағаз жетпесе, комиссия мұрсат қылмайды. Оны біздің ол кабинетпен келеді депутаттың кезінде. Соның комиссия кезінде ашқанда бірдеме жетпесе, оны қарамайды, сол жердің тұрғыны ма, или басқа жерде есені допускайсың, оны допускайсың уже конкурсқа. Қос тілден қойыртпақ жасаған басшының сөзінен шаруаға деген жанашырлық байқалмайды. Анық ұққанымыз, заңға шорқа қарапайым еңбек адамы құжатқа мұқият болмаса, жерсіз қалуы мүмкін. Көкөніс егем дегенде етегінен тартып, сосын шеттің тауарына телмірсек, кінә кімге? Алтынбек алма піс аузыма түстеп жатқан жоқ. 6 гектар алқапқа осыдан 3 жыл бұрын көшеттер отырғызды. Қазір солар шайқалып өнім беріп жатыр. Алтынбек қазір алманың бір келісін 20 теңгеден сатып жатыр. Қыста оның бағасы 400-ге дейін жетеді. Бірақ қысқа дейін сақтай алмайды, қойма жоқ. Сақтау мәселесі өте қиын болып тұр. Ал енді сақтау үшін мынау қалаға апарсаң, қалада бар хранилищелер, бірақ ол өте қымбат болып тұр. Ал енді соны өзімізде соқсақ дейміз. Билік, бизнес, халық осы үш топтың арасында байланыс берік болуы керек. Яғни қолдаушы билік, өндіруші бизнеске бет бұрса, өндіруші мен тұтынушы тіл табыса алса ләзім ғой. Ал бізде мұндай байланыс жоқ. Бар гап осында. Шаруада бар, қаяққа барарын білмейді. Ол өзі жейді, өздері жаңағы базарға шығарады. Содан кейін жаңағыдай қысқа қарай өздеріне жаңағыдай банк жауап алады, а бірақ артылған өнімді басқа жаққа апаруға, алысқа апаруға шамасы келмейді. Міне осы жерде үкімет, жаңағы жергілікті атқарушы органдар көкөніс өнімдерінің жеміс-жидек өнімдерін дайындау, оны сақтау, оны тасымалдау, оны өңдеу, сонымен оны сату мәселелері, осы мәселелеріне терең көңіл бөліп, осының төңірегіндегі жаңағы шағын орта бизнесті дамытса. Саладағы сергелденің себебін ауыл шаруашылығы министрлігінен сұрағанбыз. Біз ішкі нарықты толығымен қамтып отырмыз, тек қазақстандықтар белгіленген мөлшерден көп тұтынады деген жауап алдық. Қазақ сонда артығымен асайтын болғаны ма? Артық тұтынып отыр. Себебі біз жаңа 3,1 миллион тонна көкөніс өндіріп қойды. Бұдан басқа сырттан 200 мың тоннаға таяу көкөніс сырттан әкелді екен, импорттан. 3,1 миллион тоннадай жұмсалып отыр деген сөз. Сондықтан керегі бізге норма бойынша 1,7 миллион тонна. Сондықтан артық жұмсалып қойған себептері бар. Сырттан келетін жеміс пен көкөністердің сапасы ол өз алдына бөлек әңгіме. Әуелі өзіміздің өнімді сөреге жеткізіп алайық. Сосын өзгенің сапасы жайында өреміз жеткенше айтармыз. Гүлжомар Қыбай, Дәуренбек Әбдібек, Ғани Қылмаханов, Советхан Жағиев, Мақсат Тастенбек, Апта KZ.